Сәлем, сіздермен бірге Айдана. Каналыма қош келдіңіз. Қайта жүздескеніме өте қуаныштымын. Бүгінгі видеода көріп отырғандарыңыздай бірге роддомға сумка жинайтын боламыз. Қазір менде 38-ші апта, дайындықты бастап кеттім десем болады. Шамамен 2-ге бөліп сумка дайындап қойдым. Ол бізде до родовой және после родовой. Енді ішінде не бар екенін бірге қарайық. Мен барлық тауарларды Mama Baby дүкенінен сатып алған болатынмын. Бұл дүкенде бір қызығы, егерде сіз тауарды 100 мыңнан асаға жинасаңыз, сізге болашақ аналарға арналған бір апталық курсқа жолдама береді. Мен түсіп отырған 14-ші поток аларысы 22-ші ақпан күні басталады екен. Егер де оған дейін оған келіп қалмаса, аларысы мен де қатысатын боламын. Бұл жерде менде сумкам әлі толық дайын емес, себебі салатын су, перекус, обменная карта секілді тағы да бір-екі заттар бар. Бірақ алған тауарлармен сіздермен бөлісіп бірге обзор жасайық деп шештім. Қызық болса соңына дейін қараймыз. Ал ендеше кеттік. Ең алғаш көрсеткім келетін зат ол бізде резиновые тапочки. Өте керек зат. Сол жерде консультант қыздың кеңесімен келесі алған зат ол бізде одноразовый сорочки. Яғни бұны қолданып кейін тастай салуға болады. Бағасы қателеспесем 1900 теңге. Бұл видеоны жалпы қызығушылық бойынша тек қана болашақ аналар, қыздар ғана қарайды деген ойдамын. Сол себепті гигиеналық заттарды көрсетіп өтейін. Ол бізде одноразовый пеленки Йокосаның өлшемі үлкен болғандықтан балаларға емес, үлкендерге де қолдануға болады. До родовой сумкеге мен 5 данасын салып қойдым. Келесі зат ол бізде салфетки. Туалетное покрытие. Бұл қажетті болмайды деп айтады, бірақ сонда да ала салдым. Впитывающее нижнее белье добавит. Және бала аманисінің дүниеге келгеннен кейін киетін киімдері. Мен бұл жерде бір подгузник және комплект распашонка мен балзамки чепчегімен и бір пеленка салып қойдым. Бірақ та одан бөлек бала бірден туылған кезде үстін сүртетін бір пеленка салу керек деп айтып жатыр. Онда салып қоямын. Ал енді послеродовая сумканы ашайық. Ол бізде толып тұр. Баланың киімдері. Бұл жерге мен 3 пеленка салдым. 2 слип, бір распашонка ползунки мен чепчегімен. Қыз болғандықтан барлығы нәзік тістерде. Бұл киімдер сатып алғаннан кейін алдын ала міндетті түрде жуып, үтіктеп алу керек. Содан кейін ғана салып дайындап қоямыз. Муслиновый плед салып қойдым. Себебі баланы прививкаға апарған кезде, коридорға шыққан кезде жылы орап алу үшін өзіме тағы сорочкалар, сорочка халатымен және тоңып тоже коридорда тұрған кезде кию үшін махровый халат. Бұл сондай жұмсақ. Урологические прокладки, киімдер. Вкладыши для груди. Бұл жаңағы айтқан одноразовый пеленки. Және балапаныма подгузники ньюборн лавулардан. Және алған зат осындай крем для сосков. Бұл жерде қосу керек зат ол менің косметичкам. Жидкое мыло және кішігірім аптечка, яғни балаға арналған бипантен қосу керек. Көзіне жағуға тетрациклин деп айтты. Сол ұсақ-түйек заттар салып қойым керек. Жалпы роддомға деп дайындап қойған заттарым осы. Тағы да алған тауарлардың ішінде Биоланнан алынған миндальное масло, шампунь және гель для душа 2 в 1 олар бар. Оны мен кішірек тюбикқа құйып алып, оны да роддомға апаратын боламын. Балапанның киімдерін детально көрсетуді жөн көрмедім. Аларысы дүниеге аман-есен келгеннен кейін өзінің үстінде көретін боласыздар. Сіздерге соңына дейін көргендеріңізге көп рахмет.
келесі кездескенше сау саламат.